Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен руккола жапырағын бальзамдық соуспен жасалатын жеңіл салат істеу тәсілімен бөлісемін. Сонымен бізге керегі тауық төс еті, руккола жапырағы, ананас, дайын бальзамдық соусы, қызанақтар, таксы сыры, грек жаңғағы, оливковый май, оливканың өзі. Сонымен бастаймыз. Біз бірінші тауық етін жақсылап жуып, кептіріп аламыз осылай. Сөйтіп, ұзыншалау етіп, турап аламыз. Үстіне кішкене тұз сеуіп, қара бұрыш себеміз, паприка, кішкене май, оливка майын құйып, кішкене маринадтап қуырамыз. Табамызға кішкене май құйып, осылай жаңағы маринадталған тауық етін салып, жақсылап қуырып аламыз. Сөйтіп суытып қоямыз. Біз етіміз суығанға дейін ананасты, қызанақтарымызды турай береміз. Тасы сырымызды турап аламыз, көбіктеп тураймыз, майдалап. Осы жарты пашкадай салдым. Сонымен руккола жапырағын тұсымызға бірінші саламыз. Жартылай саламыз. Үстіне тауық етін саламыз. Лимон сығындысымен кішкене саламыз. Сосын қалған руккола жапырағын саламыз. Сонымен үстіне жаймендеп ананасымызды, оливкамызды, қызанақтарымызды, осылай барлығын салып үстіне шығамыз. Үстіне жаңғақ, грек жаңғағын себеміз. Бұл жерде мен кішкене ақ перец, белый перец септім үстіне, дәмі берсін деп. Мынау бальзамдық соусымыз үстіне өрнектеп шықтым. Керемет дәмі болады. Бальзамдық соустың, салаттың ерекше дәмі болады. Осылай міне салатымыз жылдам орындалады. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоның соңына дейін көрсеңіздер, лайк басып тіркеліп отырыңыздар.